Барыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Зико, және мен бүгін, достар, осы каналымда екінші видео шығарамын. Бұл бізде ванилка выживания, достар. Ванилка деген білетін шығарсыздар, сондай выживания түсіретін боламын. Сендер лайк басып, қолдап отырыңдар. Ал біз кеттік. Міне, бірінші өзім мынандай, жазық көп, достар, осындай жер аштым. Міне, енді бонси сандық қосқам, ауада тұр ғой. Бүйтіп ашып жіберейік, достар. Былай қояйық та. Ё-моё, бәрін алып алайық. Қуып жатырмын, ё-моё. Мишканың дауысы естіліп жатса, кешірерсіздер. Оппа, ё-моё. О, міне, болды, достар. Мынаны да сындырып ала салайық. Сандықта керек болып қалады. Е, сандық портал керек. О, болды. Е, мынандай ағаштар қырылайық. Е, мынандай ағаш аз екен, достар, мынада. Бірақ еба, кәдімгідей мықты ағаш қой мынау. Қой, тұра берсін. Мына жақтағына барайықшы, достар. Міне, әдемі болып тұра берсін. Қойлар желез табу керек тездетіп. О, міне, давай. Оппа деп, мынаның бәрін қырқып алайық, достар. Осы ағаш екен, камень, сондай желез, көмір, бәрін табу керек. Мынау тұра берсін, достар, әдемі ағаш тұр ғой. Оппа. Сосын алдағы уақытта қандай видеолар шығарайын, сонда комментарийға жазып кетіңіздер. Қырқып алайық. О, болды. Кән, ойбай, бүйтіп. Ай, хоп. Достар, мен әлі мықты үйренген жоқпын, қателесіп кетуім де мүмкін араларын. Бәрін ағаш қылып тастайықшы. Болды. Мынада қай қалаған жеріңе жата беретін сияқтысың ғой. Опа. О, болды. Енді қылыш істеп алайын, достар. Ойбай, мына былай екен ғой. Оппа, болды. Мынаны қырға салайық, достар, керек болып қалады кейінге. Оп, болды. Бекер қырықтым ау. Ё-моё, достар, қудым, қудым. Тоқтаңдар, міне, мынау тұр екен ғой. Оппаны. Лопата істеп алу керек, достар, бізге. Лопата. Мынаны бүйтейік. Оп, болды, дайын. Мынаны бүйтейік. Ой, екі не жасап кеткен ба, не? Болды, болды. Жерге қарай қазайық. Е, железе тауып алу керек, достар. Міне, бізге төсей. Бірден тездетіп камень қырқып алайық. Достар, лайк басып, видео ұнап жатса, каналға тіркеліп отырайық. Осы ванилкадан да көптеген видеолар шығаратын боламын, достар. Бұдан ары қарай беті бар, сосын бұдан үй салып, әртүрлі нәрселер шығаратын боламын. Егіншілік, бәрін істеп тастау керек. Механический егіншілік, механический заттарды істеймін көбінесе. Енді жетпей қала ма? Ағашпен шыға саламын онда. Қанша болды өзі? Жасай берші, достар. Артыла қойса, достар, алдыңғы мен жаңа ютуберімдегі видеоны көргенде осылай жерден бүйтіп қаза салайықшы. Ей. Ойбай, достар, қатып жатыр. Ё-моё. Бір нәрсе тартып жатыр едім, содан қатып отыруы мүмкін, достар. Мынаны бүйтіп жоғары қарай қазайық енді. Мынамен мынаның бәрін қазып тастайық. Охо. Мынаны да қазайық. Болды. Ой, ё-моё, мынаны былай қазайық. Тездетіп жоғары шығып алайық, достар. О, болды. Е, мына жақта қалаған жеріңе үй сала беретін сияқтысың ғой. Енді, ой, ё-моё, шахта табу керек, достар, шахта. Қазір бүйтейік та. О. Болды. Енді таяқ, ойбу, таяқ. Болады, болады. Алып алайық. Мына жерге ма? Бүйтіп мына жерге қоя салайық қой, болды. Қай, енді барайын да. Шахта табу керек, достар, осы жерге конетасын жаттап алайын, күте тұрыңыздар. Достар, міне. Біліп алдық, енді тездетіп шахта табу керек, е, адасып кетпейік сонда да. Оп. Е, мына жақта шахта жоқ қой, не бәле. Е, қоя берші, достар. Тездетіп мыналар тамақ жинап алайық, уже қарным ашып жатыр. Шошқа көп қой, не бәле, тездетіп. Ой. Өле. Қатып жатыр, достар, менде біраз. Сендерге білінсе, кешіресіздер. Ей, шық, ей, шық. Оп, болды. Өл, өл. Мен бұдан әлі нубпын, достар. Ё-моё. Өлсей. Мә. О, болды. Шошқа, қазақтар негізі шошқа жемейді, достар. Ой, ой. Бода жей берейік енді, жей береміз ғой. Бірақ шынайы өмірде жемеңіздер. О, әлі біреуін өлтіре алмай жатырмын ғой. О, өлді. Асықпай. Қанша удардан өледі мынау өзі? Екеу, үшеу, төртеу ма, сондай удардан өледі. О, қой, қой, қой. Қой, қанша қой бар өзі? Өле. О, болды. Бір қой. О, как раз үш қой, достар. Қалайсың? Өлтіре берме сен. Мә. Бері кел. О, болды. Каменный қылыш жасап алу керек еді. Ойбай. О, болды. Енді жеріме барып тездетіп төсек жасап алайын. Опа, хоп, хоп. Бұның бәрін қазір сундук жасап ішке кіргізу керек, достар. Ой. Былай и үш жеріспен. Алдағы уақытта жері сондай үйлерде салатын болам. Тоқта, братла. Ой, ё-моё. Сундук жасап ала салайық. Біреу. А, каменный қылыш тұр екен ғой, міне. Көрмей тұрмын ғой оны мен. Хоп, хоп. О, болды, екеуі жетеді. Міне. Енді мынаның бәрін қырқып алып ішке кірейік, достар. Аны былай қырқып жаңағы жерімізге кіргізейік. О, болды. Кән жаңағы, міне, міне. Жетіп, о, болды. Мұны мына жерге, достар, мына жерді қазайық. Бұл жерге кән мынаны қойып қояйық. О, болды. Ал енді, ой, мына жерге және ай, давай, болады. Сундукты шығарамыз. Мына жерге пешті қойып қою керек. Пеш. О, болды. Төсек, кән төсек. Төсекті мыняқа, мыняқа қой.